Абай атындағы кітапханада елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласына арналған көрме өтті. Президенттің атап өткендей, Қазақстан тарихты жеке жұрнақтармен емес, тұтастай қалпында қазіргі заманауи ғылыми тұрғысынан қарағанда түсінікті болуға тиіс. Оған қажетті дәйектеріміз де жеткілікті. Сондықтан ұйымдастырушылар әрбір бөлімге жекелей тоқталуды ұйғарған. Жәдігерлер кітапхана қорынан жиналған. Мұнда өткен ғасырдағы газеттер мен журналдар, қазіргі заманғы кітаптар, ғылыми жұмыстардан үзінділер, атқа міну мәдениет туралы сирек кездесетін суреттер, түрк әлемінің тарихы, көне металлургия мен ұлы далаға қатысты өзге де жәдігерлер қойылған. Басты мақсат өскелең ұрпақтың бойында патриоттық сезімді қалыптастыру. Қазақ елінің дәстүрі, өзінің байлығы, сол осы байлықпен тарихы жағынан болсын, мәдениеті жағынан болсын, өнер жағынан болсын, осы байлықты біздің келешек ұрпақтарымызға тәрбие ретінде, жалғастырушы ретінде ұрпақтарымызға беріліп отырған мұра болып табылады. Бұл біздің үлкен мақтанышымыз деп айтсақ та болады.